Нобель сыйлығы деп формальды түрде саналмайтын, бірақ сол комитет тағайындап, соның сыйлық беру рәсімінде табысталатын марапатты Ақштың жетекші университеттерінің ғалымдары Майкл Кремер және ерлі зайыпты Эстер Дюфло мен Абхиджит Банерджи алды. Олар кедейшілікпен күресте үлкен проблеманы көптеген майда мәселелерге бөліп, жауаптарын проблема өткір тұрған жерде тәжірибе жүргізе отырып табу керектігін дәлелдет деген Швед ғылым академиясы. Кедейшілікпен күрестің дайын рецептісі жоқ. Біздің елімізде де азаматтардың кедейшілік қамтынан құтылуы жұмыс істеуі, тіпті бизнес ашу үшін көптеген бағдарламалар қабылданды. Олар бойынша оқытып, сосын жұмыс орындары мен жеңілдетілген несиелер ұсынылып жатады. Дегенмен сенің көбесі сөгілмейтіні неден? Ержан Қалымбайұлының сараптамасы. Абхиджит Банерджи, Эстер Дюфло and Майкл Кремер for their experimental approach to alleviating global poverty. Әлемнің көптеген елін жайлаған кедейшілікке түрлі арналар арқылы жылда миллиардтар бөлінеді. Алайда нәтижесі мардымсыз. Енді міне америкалық үш ғалым кедейшілікпен күрестің белгілі бір салалары үшін тыңда тиімді тәсіл тапқан. Жаһандық кедейшілікпен күрес өте маңызды тақырыптардың бірі. Экономика саласындағы биылғы сыйлық кедейлер санын азайтуға жасалған жемісті қадам үшін берілді. Экономика саласы бойынша Альфред Нобель атындағы сыйлықты бұрындары көбіне теориялық зерттеулер алатын. Бұл жолы 1990 жылдардан бастап жүргізілген нақты тәжірибелік еңбекке берілді. Дюфло мен Банерджи кедейшілікпен күрес зертханасын құрып, әлемнің аталған саладағы нақты тәжірибемен айналысатын ғалымдарының басын қоса отырып шешім іздеген. Әлеуметтік саладағы проблемаларды зерттеушілер арасында Нобель сыйлығын алғандары санаулы. Сондықтан өзгелердің де бұл біздер ойлағаннан әлдеқайда қызықтырақ сала екен деп еліктеуіне негіз болады деп үміттенемін. Тәуелсіздік жылдары Қазақстанға ағылған инвестиция мен шикізат бағасының үнемі өсуі кедейшіліктің еселеп азаюына оң ықпал етті. Дегенмен Дүниежүзілік банктің дерегінше 1 200 000 қазақстандық кедейлік шегінің ең жоғары көрсеткішіне сай келеді. Яғни олар күніне 2100 теңгеге өмір сүреді. Ал еліміздің статистика комитеті мәліметінше табысы күнкөрістің ең төменгі деңгейінің шамасынан төмен халықтың үлес салмағы 2016-2017 жылдары 2.6% болса, былтыр 4.3%-ке өскен. Яғни 800 000 адам деген сөз. Ал еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі болса, кедейлік шегін былтыр ең төменгі күнкөріс деңгейінің 70%, яғни 20 800 теңге төңірегінде белгілеген. Кедейлік шегінен төмен тұратын азаматтар біз аз қамтамасыз етілген азаматтар қатарына қосамыз. Оның бүгінгі саны атаулы әлеуметтік көмек алушылардың жыл басынан бері тағайындалғаны 420 000 асып кетсе, азаматтар саны 2 000 000 асып кетті. Соңғы жылдары шикізат бағасының құлдырауы мен азық түліктің үнемі қымбаттауы және ұлттық валютаның құнсыздануы мен экономикалық өсімнің баяулауы әлеуметтік әлжуаз топтың санын арттырды. Биыл тек атаулы әлеуметтік көмек үшін 207 миллиард теңге қарастырылса, келесі жылы бұл көрсеткіш 320 миллиард теңгеге бірақ жетпек. Экономист Бауыржан Исабеков әлеуметтік саланы ширықтырмау үшін алдымен шағын және орта кәсіпкерлікті дамытып, кәсіпорындарды модернизациялап, өндіруші салаларды жандандыруымыз керек дейді. Азық түлік тауарларын өндіретін олардың көбісі 90%-ке дейін бізде импорттан алып келеді. Біз өзіміздің мынау жаңа тұтыну нарқынан тауар өндіруші нарыққа айналсақ, сонда ғана барып біз мынау елдің жаңа ауқаттылығын өсіруге қол жеткізуге боламыз. Сөйтіп кедейшілікті де солай түбегейлі шешуге болады. Егер де осы бағытта жүре беретін болсақ, мына әлеуметтік жағдай ушығып, кедейшілігіміз бұрынғыда жаңағындегі көлемі өсіп, үлкен теріс әлеуметтік жағдайларға алып келуі мүмкін. Эльвира Қадырова күміс алқа иесі. 6 баланың 4-і мектепте, қалған 2-і бағу үшін үйде отыр. Жолдасының 230 мың теңге табысын 8 адамға шаққанда кедейшілік шегінен көп ұзап тұрған жоқ. Үй жалдап тұрса да атаулы әлеуметтік көмек алмайды. Бос уақытында тапсырыспен нан тоқаш түрлерін пісіреді. Қандай адам болса да енді қарап отыра алмайды ғой, бала шағасы болғаннан кейін кішкене бір тырысып бір нәрсені істеуге орынады. Жан салып біз жұмыс істедік жолдасым екеуміз. Даже мен міне уже көздеріме уже не шығып кетті анау не болды ғой,
сутка мин стимыз, біз деген вообще тыңған жоқ, жолдасым екен, мә, нелер стимеді, даже жаңа, әлі біз кредиттен де шығып, не қалмай жатырмыз. Бірақ енді өмір болғасын солай тырысып, жүгірсің, әйтеуір бірдеңе шығаруға болады. Екі жыл мемлекеттің түрлі оқыту бағдарламаларына қатысқан ол жақында әкімдіктің қолдауымен өз кәсібін ашпақ десе де, кей мамандар Қазақстан жұмыссыздық пен кедейшілікті жеңу үшін миллиардтаған қаржы бөлгенімен тиімділігі әлі төмен деп санайды. Мысалы, қыруар ақша бөлініп, әр аймаққа, әр облысқа бөлінген қыруар ақша нақты жұмыс орнын ашқанда, мысалы, жаңағы бір жұмыс орнының ашылған жұмыс орынға жұмсалған ақша, содан келетін экономикалық тиімділікті 10 есе, 20 есе төмен. Демек, бұл жерде таза тек қана сол бюджеттен бөлінген қаржатты игерсе болды, бірақ оның ар жағында нақтылы қандай сапа бар деген, сапаға көңіл аударма деген туындай. Билік те былтырдан бастап жұмыссыздық және кедейшілікпен күрес тәсілін өзгерткен. 2002 жылдан бері сұрағанның бәріне беріліп келген атаулы әлеуметтік көмек тәртіптері өзгерді. Жылдан жылға бір азаматтарымыз сол мемлекетке қолын созып, жәрдемақының әр түрлісін ала беріп келе жатты. 2018 жылдың 1 қаңтарынан бастап біз жаңа форматқа көштік. Біз бұл жерде жұмысқа қабілетті азаматтары бар отбасыларға шарт қоямыз. Бізде мына еңбек бағдарламасы бар. Соның шеңберінде әр түрлі жұмыспен қамтуға арналған әр түрлі оның бағдарламалары бар. Егер содан бас тартқан жағдайда, ол азаматтарға атаулы әлеуметтік көмек берілмейді. Жаңа өзгерістердің арқасында 54 мыңнан астам азамат жұмыспен қамтылып, 100 мыңнан астамы жеке кәсібін ашқан. Билік оның үстіне бір еңбек ақысы төмен миллионнан астам азаматтың жалақысын 30% өсіріп, статистиканы біршама жақсартпақ. Әлжуаз топтарға қаржылық қолдау көрсету маңызды, және ол міндетті. Дегенмен, негізгі меже кейіпкеріміз Эльвира сияқты ынталы жандардың қатарын арттыру болса керек. Ержан Қалымбайұлы, Советхан Жағиев, Бақтияр Омар, Еркінжан Керімжан, Апта.